20-шы ғасырдың 30-шы 20 30 жылдарындағы қазақ әдебеті туралы не білесің оның өкілдері кімдер сол кезде қандай әдеби шығармалар жарыққа шықты мағжан жұмабаев шәкәрім құдайбердіұлы жүсіпбек Султан сұлтанмахмұт торайғыров міржақып Тулатылы, сәкен сейфуллин ілияс жансүгіров тағы басқа әдебиетшілер қандай мәдени мұра қалдырды осы сұрақтарға жауап берейік 20 ғасырдың 30 отызыншы жылдарындағы қазақ әдебиеті туралы не білесің оның өкілдері кімдер сол кезде қандай әдеби шығармалар жарыққа 20 ғасырдың 30 отызыншы жылдарындағы мәдени мұралардың ішінде қазақ әдебиетінің алар орны ерекше осы жылдар қазақ әдебиетінің жаңарған кезеңдерінің бірі болды қазақ әдебиеті көп бағытты көп жанрлы салаға айналды жазушылар қатарына қосылған дарынды жастар әдебиетке өздерімен бірге жаңа қарқын жаңа леп алып келді бұрын соңды қазақ әдебиетінде болмаған роман повесть новелла сынды жанрлардағы шығармалар пайда болды драматургия қарыштап дамыды 20-шы ғасырдың 20 30 отызыншы жылдарындағы қазақ әдебиетінде аса көрнекті жазушылар ақындар қоғамдық саяси қайраткерлер ахмет байтұрсынұлы міржақып дулатұлы шәкәрім құдайбердіұлы мағжан жұмабаев жүсіпбек аймаутов ерекше орын алды олар ұлттық мәденет тарихының жаңа тарауын ашты мағжан жұмабаев шәкәрім құдайбердіұлы жүсіпбек аймауытов сұлтанмахмұт торайғыров міржақып дулатұлы сәкен сейфуллин әлер жансүгіров тағы басқа әдебиетшілер қандай мәдени мұра қалдырды мағжан жұмабаев абай дәстүрін жалғастырушы кемеңгер ақын қазақ поэзиясына жаңа қарқын әкелуші ақынның 1913 жылы жарық көрген поэмалар жинағы ұлттық поэзияның мазмұны мен тақырыбын кеңейтті оның батыр баян қойлыбайдың қобызы жүсіп хан эпикалық поэмалары әдебиет сүйгіш қауымның таңдаулы шығармаларын айналды шәкәрім құдайбердіұлы абайдың рухани ізбасары және шәкірті ол философ тарихшы ғалым және ірі ақын ретінде танылды оның еңілік кебек қалқаман мамыр атты шығармалары халық арасына кең тарады шәкәрім олының философиялық үш анық түрік қырғыз қазақ Хәм хандар шежіресі атты кітаптары қазақ тіліндегі философиялық әдебиеттің үлгілері болды Жүсіппек аймауытов ағартушы ғалым психолог жазушы ол классикалық қазақ романының және драматургияның негізін салушылардың бірі ол алғашында газетке әңгіме фелетон сыни мақалалар жазды 1918 жылы Мұқтар әуезовпен бірге абай журналын шығарды 1916 жылдан бастап пьесалар жазуды қолғалды. алды Махмуд торайғыровтың өміріне арналған шернияз драмалық шығармасын жазды ақбілек романының сюжетін құрады бұл шығармалар оқырмандардың сүйіп оқитын кітабына айналды міржақып тулатылы ақын жазушы публицист ағартушы педагог жиырмасыншы ғасырдың басында қазақ халқының ұлттық санасын жаңғыртқан шығармаларын жазды алғашқы өлеңдер жинағы оян қазақ деген атпен 1909 жылы жарық көрді ал 1913 жылы азамат атты жинағы жарияланып 1915 жылы терме деген жалпы атпен қайта шықты 1910 жылы жарық көрген бақытсыз жамал романы қазақ тілінде жазылған алғашқы романдардың бірі болды сәкен Сейфулин. жаңашыл ақын жазушылардың бірі ол тар жол тайғақ кешу көкшетау альбатрос аққудың айырлыуы сияқты еңбектерінде қарапайым еңбек адамдарын және туған жерді асқақтата жырлады ілияс жансүгіров эпикалық поэмалардың шебері оның ақан серіге арнаған құлагер поэмасы сол кездегі қазақ поэзиясының асқақ шыңдарының бірі болды жалпы 20-30 жылдардағы қазақ әдебиеті сәбит мұқановтың Шаш, ботагөз иса байзақовтың құралай сұлу бейімбет майлиннің азамат азаматыч ғабиден мұстафиннің өмір мен өлім сияқты еңбектермен толықты